Сәлем, достар! Бүгін бізге Назмен Арайың каналына қош келдіңдер. Біз бүгін Фикс Прайста тонайын деп жатырмыз да. Бәрі тонаймыз. Иә, қалеген заттарын алады. Арай мен Назым өзіне ұнатқан заттарын алатын болады. Видеоның соңына дейін көріңіздер, өте қызықты болады. Бізде мынандай жоқ, просто сказка бар. Иә, осындай неше түрлі сказалки бар екен. Ей, күшті наш. Бар. Бар, күшті. Ана пингрол ма? Еще сиыр бар екен. Нет. Вау. Пингрол ма? Ана пингрол. Давайте, не аласыңдар? Қараңдар. Алайшы осы. Давайте. Күшті ме екен? Жүр, жұмсақ та. Ұсташы. Өзім таңдап алайын. Мынандай топырақ ойнайтын ма? Да, короче, самолет, не табылды. Самолет, самолет. Тұрасың. Ұша ма? Өте. Иә, бүйтіп мына қостырасың да, сосын бүйтіп далаға бүйтіп ұшып тұрасың да, сосын ұшады. Tamam. Аласың ба? Давайте. Давай, мынандай аламын, мынандай аламын. Анда бүйтіп ақтырады, ақтырады. Оған ойнайтын зат жоқ қой еще. Ойнайтын? Мынандай. А, мынау, мынау, мынау. Енді андай несі жоқ қой оның. Не? Андай тақтай ма, бірдеңесі болады ғой. Жоқ, ондайсы болмайды. Өзі далаға ақтырады. Кеттік, тағы басқа не бар екен, көрейік. Күшті, мында полигонға күшті машиналар бар екен. Бұл жерде оқу құралдары бар екен. Неше түрі бар екен, қараңыздар. Не аламын? А, қара, күшті күшті нелер Мама, бар не екен. аламыз енді? Так, не? Білмеймін, не аласың? Блокнот бар ма, не? Иә, неше түрлі блокноттар бар екен. Жазуға бола ма? Қызыл түрі бар. Панда түрі бар екен да. Ама қандай түрлері бар? Осы бәрі бірдей ма, не? Ана көк тұрған алып берші. Ол бірдей ма, ма? Иә, сондай ғой бәрі. Онда мынандай алайын. Давай. Арай пицца ма, не? Күшті пеналдар бар екен. Ручка. Нет? Жүр, кеттік. Ары. Ручка, ручка. Мама, ручка. А, ручка міне, мама. Вау, неше түрі бар екен ручкалердің, қараңыздар. Мына не? Сағат бар бірдеңе ғой. А, сызғыш дейді. Сызғыш? Аха, қолға. Давай алайық. Көрейік па? Давай, көр. Сен де аласың ба, Арай? Давай. Ама, мындай қараңыз. Өзім қарындаш. Мұнда қараңыздар. Неше түрі бар екен. Не? Карандаш па, ручка ма? Карандаш. Мына, мына, ішінде Карандаш. сиясына қойып қоя ма? А мына не? Білмеймін, басында не тұр. Кетіретін Карандаш ба? деп тұр ғой. А, мына кетіргіш, онда кетіргіш. Сонда алайық па? Көрейік па? Давайте ал. Мен алмаймын. Міне. Насымға сабақ, Насым сабаққа. Қараңыздар, тонап жатырмыз. Толтырып заттар алып отырмыз. Маманың қараңыз. Міне, мындай тұр. Күшті ойыншықтар бар екен еще. Бассейнге арналған сияқты. Свет жанады. Свет. Түнгі жарық дейді да. Қорықса немесе. Кеттік, тағы қарайық. Мына не? Мындай, а, мынау мына ұлдар іске бүйтіп ақтырады, ақтырады. Иә, ақтырады. Так, тағы не бар екен Фикс Прайста? Қараңдар, мында неше түрлі тәттілер бар екен. Ана бір нәрсе тауға жүрші, көрсетейікші. Жүр, жүр. Не тауып алдыңдар? Ой, құлап түсті. Шаш, күшті шаш. Арбаға мынандай. Вау. Алдында прихвостта көрдік қой, сондай істейді, бүйтіп орап алады да. Күшті екен. Еще міне, Атырауда екі прихвост бар. Иә. Мына қара, сахар қойып қойды. Күшті ыдыстар бар екен да. Мынау өтірік қой, шын ба? Вау, мындай гүлдер әдемі. Мына қара, күшті. Вау, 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 Ива. Шынымен де ма? Өтірік па? Жоқ, өтірік қой. Неше түрлі вазалар, гүлдер бар екен. Еще қараңыздар, Фикс Прайста неше түрлі тәттілер бар екен. Бағалары өте қолжетімді. Макарон бар екен. Күшті екен. Қараңыздар. Неше түрлі сок дейді. А. Па, Арайжы. Мама, қара. Мынау, мынау. Ол не? Осындай жасайсың ба? Иә. Сен де алдың ба? Мен де алам. Мен де Жарайды, алам. жарайды. Я, қайда ана шелешка? Так. Шелешка. А, ана жақта. Сен айтып жүрген не? Рефлиния лайт. Ашып түрін. Қандай? Аласың ба? Иә, иә, иә. Мен сондай үйренемін. Давайте ал. Так, шелешка не? Қандай міне? Ана, Сен де аласың ба? Иә. Қандай түрін аласың? Ана, ең жоғарыда. Қайсысы? Ана, ана көк. Көк? Мынау ма? Иә. Давай. Салайын ба шелешкаға? Иә, сал. Видеомыз ұнап жатса, лайк, комментарий аямаңыздар, достар. Подписаться етуді ұмытпаңыздар. Иә, Обязательно. Колокольчик басыңдар, комментарий, лайк басыңдар, колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Анау не? Вау, асқабақ бірдеңе да? А? Күшті екен. А, жерге жабыстырып қойды, қара. Әке, жерге бүйтіп жабыстырып қойды. Жуған кезде аяқ бүйтіп жуа береді. Арай бірдеңе тауып алдым дейді. Давай, көрсет. Бір, екі, үште. Бір, екі, үш. Не ол, қайдан тапты? Вау. Әмін па? Анда. Бұндай алғың келіп тұр ма? Давайте аламын. Қараңыздар, бізде толтырып алып алдық. Фикс Прайс тонап жатырмыз, достар. Ал енді осымен шығамыз біздер, иә. Ауыр болып кетті ма? Мама? Мама? Иә, сол жерден ал. Иә, иә, иә. Анау не? Тастай ғой. Кәмпит па сол екен. Я, мама, кәмпитпен мармелад, оны қатқан ғой. Ал осымен шығамыз ба? Е, мақтасаңыз, мақтасаңыз. Ай, мақтасаңыз. Қазір осының бәрін сатып алып шығатын боламыз. Біз шықтық Фикс Прайстан, тонап шықтық, қараңыздар. Осымен видеомыз аяқталды. Видеомыз ұнады деп ойдамыз. Всем пока. Всем пока. Комментарий жазыңыздар. Колокольчик басыңдар. Иә. Ал давайте, всем пока. Пока.